Бүгін қазтест жүйесі бойынша тестеуден өткен медицина колледжінің қызметкерлеріне арнайы сертификат табысталды. Осылайша 7 оқытушы жақсы нәтиже көрсетіп, мемлекеттік тілді орта деңгейде меңгергені дәлелденді. Бұл бағытта өткен жылы 4153 адам тест тапсырып, өз деңгейлерін анықтаған. Ал осы жылы 8802 адамды диагностикалық, 112-сін сертификаттық тестілеуден өткізу жоспарлануда. Жалпы қала бойынша сертификаттық тестілеуге 92 тұлға қатысқан. Тілдерді дамыту мен қолданудың мемлекеттік бағдарламасы аясында қолға алынған жүйе аудан бойынша жүзеге аспақ. Атырау медицина колледжінің оқытушылары қазтесттен жоғары деңгей көрсетіп отыр. Алдағы уақытта да біз осы тілдің мәртебесін жоғары деңгейде көрсетеміз. Әлде де жақсы шаралар, іс-шаралар атқарамыз деген ойдамыз. Бүгінгі ұрпаққа біздер мемлекеттік тілде білім беру мақсатында, мемлекеттік тілімізді дамыту мақсатында жұмыстанып, колледжде семинар сабақтарын, дөңгелек үстелдер және әртүрлі байқаулар өткізіп жұмыстанып тұрамыз. Міне осындай жұмыстардың нәтижесі осындай жақсы жетістіктерге қол жеткізіп отыр.